Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен тышқанның сырын алып қашатын болам, достар. Мына өте қорқынышты ойын, достар. Ойбай, қорқып тұрмын бір жағынан ше. Және де логикаға салып ойнайтын ойын екен. Мына жерде тоғыз сырды табу керек, достар, мына лабиринттің ішінен. Прикиньте, еще дәу тышқан шығады екен, достар. Ё-моё, кәдімгідей анадан қорқынышты ана тышқан ше. Давайте, достар, ойынды бастамай тұрып, маған лайк басып, каналыма тіркеліп, комментарий жазып кетейік. Так, мына 8, 7, 5, 4, 1. Ашылды есік, достар, басталды. Мына сыр алынбайды екен. Осындай сырдан жинаймыз, достар. Тоғыз сыр жинау керек екен бізге. Ал, басталды. Мә, мынаның ішінің бәрі сыр ғой. Ё-моё, қай жақтан кіріп, қайдан шығып жатқанын білмеймін, достар. Есік көп. Айналып кетіппін ғой қайтадан, ё-моё, сол жерге. Қай жаққа кетіп бара жатырмын, әлі түсінбей жүрмін. Мен саған, бір жерге қайта қайта келіп жатырмын ба? Мен сырды қайдан тапсам болады, а? Қай жерде тұр екен ол? Тышқан келіп қалмаса болды, достар, қорқынышты тышқан. О, кішкентай есік бар екен мына жерде. О, достар, алғашқы сырымды таптым. Әне, тоғыздың бірін, бірінші сырын таптым. Хей, сәлем, достар! Сендер сыр іздеп жүрсіңдер ма мен сияқты? Жоқ, біз сырласып жүрміз. Құдай, не дейді, сырласатын жер тапқан екенсіңдер сен де. Адам деген, ойбай, жүрегі ұшып жүрсе. Айбай, достар, тышқанды көрдіңдер ғой, страшно. Ё-моё, менің артымнан қумаса екен только. А, достар, мені қуып келе жатыр ғой мынау, мені қуып келе жатыр. Ай, түрі қандай қорқынышты! Мына жақта бір сыр бар екен, екінші сыр. Е, достар, мен екінші сырды жедім да, ұсталып қалдым дәу тышқанға. Уф. В общем, достар, мына жерде жасыл құлып тұр екен. Осы жасыл құлыптың маған кілтін табу керек. Қалай тапсам екен, бірақ не істесем екен? Дәу тышқан жоқ па екен? Е, достар, мынау мені аңдып жүр ғой. Уф, мәссаған, кішкентай есікке кіріп әрең құтылдым ғой. Бәле болды мына тышқан мені көріп алып. Так, кілт іздеу керек, достар. Кілт іздеп, бірдеңе бар, ана есікті ашу керек. Мына жақта не бар екен, а? О, үшінші сырды таптым, достар. Үш сыр болды. Ух ты, қараңдар, достар, мен жасыл кілтті таптым, алып алдым жасыл кілтті. Ух, мына жаққа, төбеге шығуға болады екен. Е, базар жоқ. Мына жақта не бар? Кішкентай есік бар екен. Ішіне кіріп көрмеймін ба? Кіріп көру керек бірінші, не бар екен. Қап қараңғы, достар, қорқынышты. Ух ты, төртінші сыр. Мына жақта көк есік бар екен, достар. Менде жасыл кілт. Жасыл кілтпен жасыл есікті ашу керек, бірақ мына жақта жоқ ол есік. Мына жақта не бар екен? Серый, сұр түсті құлып та бар екен, достар. Қараңдар, ана жақта бірдеңе бар ар жағында. Секіре аламын ба? Ой, қайтадан лабиринтке түстім, достар, мен. Е, мынау көріп қойды мені, аңдып жүр. Мына жақта жасыл есік бар, кіріп кетейін, тезірек кіріп кетейін. Уф. Е, достар, әрең үлкенсің ғой. Мына жақ не? Аппақ. Кіріп көрсем, не болады екен? Ё-моё, не болып кетті мынау? Қайдан мен, достар? Не болып кетті мынау? Ё-моё, қайдан шығарып тастады? Сейфтің ішіне түсіп кетті ма? Не болып кетті мынау? Е, қорқыныштысын ай. Мына жерден сандар тұр. Мына жерде санды бассам, ашыла ма екен? Ай, достар, қорқып тұрмын че-то бар ғой. 2, 4, 8, 3 деп ретімен теріп көрейін, ашылады ма екен. Жасылды басайық. Жоқ, достар, ашылмайды екен. 8, 3, 4, 2 деп көрейік. Бұлай да ашылмайды. Ал керісінше терейінші: 3, 8, 4, 2. О, достар, бірдеңе ашылды. Е, мына жақ одан сайын қорқынышты болып бара жатыр, достар. Мен қорқып тұрмын че-то. Мына ойын хоррор екен шынымен де. Базар жоқ, артымда ешкім жоқ па? Не мынау? Жарық шамдар, лампалар жанып тұр әр жерде. Қайдамын мен? Қайдамын? Ау, біреу бар ма? Ана дәу тышқан шыға келмесе екен бар ғой, только дәу тышқан шықпаса екен, достар. Қайдамын? Мына жақта бірдеңе бар екен, лестница сияқты ғой мынау. Төбесіне шығып көрейік. Осының төбесінен шығып, бірдеңе бар ма екен? Жоқ, вроде төбесінде ештеңе жоқ. Е, достар, ештеңе жоқ сияқты. Тағы бір шығып көрейінші, не болса да. Мә, достар, мына жер түсініксіз екен. Қайда тап болдым мен вообще? Ештеңе жоқ. Қайда барам, қайда? Секіре алмайсың, ешқайда кіре алмайсың. Мә, қайтадан секіру керек енді. Так, жүре берейінші, ақырын, прямой жүре берейін. Мына жақта да сондай лестница бар екен, достар. Оған шықпай ақ қояйын, тура осы сияқты. Әр жерден светтер жанып тұр. Жанымнан күрс ете қалып, шошытпаса болды адамды бар ғой. О, мына жақта магнитофон, қызыл кілт, достар, қызыл кілт бар екен, сыр бар екен, қараңдар. Төртінші сырымды таптым мен, достар. Үй, қайдан шықтым мен? Кілтті алып едім, бір жақтан шықтым, достар. Мынау сынық ағаш. Опа, секіре алмаймын. Ар жақта көрдіңдер ма, достар? Көк кілттер екен, бағанағы көк құлыптың, көк есіктің кілті ғой. А, ұсталып қалдым. О, достар, мына жақта мен қызыл есікті таптым. Менде қызыл кілт бар как раз. Бұның ішінде тақтай бар екен, достар. Мына тақтайды аламыз да. А, по-моему, бағанағы ағаш жетпейтін жер тұрды ғой, достар. Сол жерге жалғап, ары қарай өтуге возможность болады ғой деймін. О, мына жақта алтыншы сыр, достар. Ойбай, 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 мынау ұстап ала берді. Мен сыр жеген сайын ұсталып отырмын, достар. Ужас, ё-моё. Әне кетті мына жаққа. Ай, қаш, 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 қаш! Енді ұстатпаймын саған бар ғой. Оңбаған дәу тышқан екен мынау. Ай, кетті ма мынау? Ой, артымнан әлі келе жатыр ғой. Қызыл есікке кіріп, бағана ағашымды алып алайын, достар. Менде тышқан ұстап алғаннан кейін ағашым сақталмай қалады екен. Алып алдым. Қазір жоғарыға көтеріліп, ағашты жалғап қоятын боламын. Так, мен жасыл есікке келдім, достар. Жасыл есікті таптым. Қайтадан кірейін мына жаққа, не бар екенін көреміз қазір. Мә саған, қайтадан жаңағы жерден шығамын ба? А, иә, сол жерден шықтым. Қараңдар, радио ойнап тұр. Болды ма, не? Ух ты, достар, мына жақта бір ақ есік бар, қараңдар тағы да. Ол жақтан не шығады екен? Кірсем бе екен, кірмесем бе екен ақ есікке? Көрейін, не болса да, қай жақтан шығады екен. Мә саған, достар, қайдамын мен? Тағы бірдеңе тап болдым, тағы бір лабиринт па анау? Секіремін, секіремін, әйтеуір секіріп келе жатырмын. Білмеймін, не бар екенін төбеде. В общем, мына жерден өтудің өзі оңай емес сияқты, достар. Ана кішкентай жерлерден секіріп, опа, оп, опа, уф, вот келе жатырмын, достар, өтіп жатырмын, өтіп жатырмын ақыры мына жерден. Опа, алдымда не бар екен? Ух ты, достар, сыр тұр екен ана жақта, оң жақта, көрдіңдер ма? Осы жолы точно өтемін. Қараңдар, ана сырды алады екенбіз. Менің жетінші сырым болады сол. Ары қарай, может, есік бар шығар шығып кететін. Опа, уф, мә, мынау опасно бар ғой. Давай, уф, достар, өттім, өттім, өттім! Yes, достар, өттім, алақай! О, сыр, жетінші сырымды жедім, достар. О, мына жақта бір толпа достар келді тағы да. Шығып кетейін есіктен. Ух ты, мына жерден тап болдым тағы да. О, ағашты аламын да, жалғаймыз, достар. Көк кілтті аламын қазір. Ура! Жұмбақ екен мына жердің барлығын. Ақырын ақырын жұмбақтың шешімі табылып келе жатыр, достар. Енді екі сыр қалды мен таппаған. Екі сырды табу керек. Мына көк кілтпен барып, бағанағы көк есікті ашуымыз керек. Мына жерде басқа ештеңе жоқ, иә, істейтін. Түсіп кетейік лабиринтке. Бағана көк есікті табу керек, достар, маған. А, қуып келе жатыр менің артымнан. Тышқан көріп қойды. Мен мына жақта ғой көк есік, кстати, айтпақшы, осы жақта, иә, жоғарыға шығып, қазір көк есікті ашатын боламын, достар. Үй, мына бар, мыналар не істеп отыр тапа тал түсте? Осы жақтан қазір сегізінші сырымыз ашылатын шығар, достар, иә. Так, кілтті алып алайын. Ура, достар, кірдім! Ух ты, мынау жаңағы жер ма? Сегізінші сырды таптым, достар, жеп алдым. Енді біреуі қалды. 30 дейді, бастым. Мына жақтан 30 секунд бітсе, не болады екен мына жерде? Түсініксіз, иә. Или мына жерден бірдеңе шыға ма екен, жасала ма екен, достар? Давайте күтіп көрейік енді. Не болса да, жеңген сияқтымын, жеңуге де аз қалды, иә, достар. Кім соңына дейін көріп отыр, достар, лайкты басып, батып басып, қолдап жіберейік мені. Қазір жеңетін боламыз бірге. Оңай болып жатқан жоқ, достар, ана тышқаннан қашу. Бір Ноль. Ей, не болды? Ештеңе болмады, қайтадан 30 болып тұра қалды. Мына жақта ештеңе болып жатқан жоқ, достар. Не екенін түсінбедім мен че-то. Мына жақта не істейміз, қалай істейміз, түсінбедім. Кім біледі, достар, осы жағдайды не істеу керек мына жерде? Комментарийге жазайықшы. Қой, секіріп көрейік басқа жақтардан. Тоғызыншы сырды іздейік енді. Қай жақта екен тоғызыншы сырымыз? И сонымен жеңетін боламыз. Бағанағы жасыл есікке кіріп көрейінші, тағы да бірдеңелер жоқ па екен? Ай, осы жақта бір жол бар шығар, қайтадан новыйдан салған. А, көрейінші кіріп, не болса да. Мына жақта не бар? Жоқ, сол қалпы сияқты. Бағанағы жерден шықтым. Мына есікке кірейін, қай жақтан шығады екен? Может, басқа бөлме ма десем, жоқ, достар, сол бөлме. Бағана бұл жердің сырын алып кеткенмін. Шығу керек бізге, басқа жол іздеу керек, басқа жол керек. Мына жерден шығарады екен. Көк кілтке бардым, керек емес маған. Не істеймін маған? Көк кілтім бар ғой менің өзімде. Ойбай, мыналар қашып жүр че-то. Ойбай, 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 тышқан көке келе жатыр. Тышқан көке, қайда қашып құтылсам екен? А, мына жерде не бар осы? Қап қараңғы, қараңдаршы. Мә саған, достар, мына жерде тоғызыншы сыр мына жерде тұр ғой. Бірақ қалай кіремін бұған мен? Қай есікті ашу керек бұл үшін? Айтыңдаршы, достар, комментарийге. Кім біледі, кім қалай кірсем екен? А, кім өтті осы жерден, достар? Қызыл есік. Уф, достар, мә, тышқаннан әрең құтылдым ғой. Қызыл есікке кіріп кетті ма? Уф. Так, достар, мен так таппай жатырмын, жол таппай жатырмын. Міне, тоғыз сырдың сегізі табылды деп жазылып тұр. Мә, енді қайтсем екен, қалай тапсам екен? Мә, білмей тұрғаным ше. Так, мына жерден түстім мен жаңа, иә. Қараңдар, жоғарыда мына бір қара сызық тұр, достар. Осы сызық бойынша жүріп көрейінші, қайда апарады екен? А, так, мына жаққа кіреді екен. Так, айналып өтейік. А, тышқан көкеге ұсталып қалмасам болар еді. Қашып жүр ғой че-то барлығы. Уф. Так, мына жаққа кетті. Міне, былай жалғасып жатыр. Осы жерге алып келіп жатыр, достар, мына қара зданияның ішінегі. Мә, қалай кірсем екен бұған? А, қалай кірсем, қалай кірсем, қалай істеймін? Так, не істесе болады, достар? Мен жаңағы жерге барып, 30 секундты кнопканы басып, может, жаңағы шығатын жерге апаратын шығар. 30 секундта шығатын жерге дейін жету керек шығар, мүмкін, солай ойлап тұрмын. Қалай болады екен? Мына жерде қараңдар, қазір басам и сразу кеттім, достар, кеттім. Алдымнан тышқан шыққанмаса, осы жолмен ана шыға беріске барам. Шыға берісте, может, бірдеңе ашылатын шығар, есік, бірдеңе. Кеттік, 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 го, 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 го! Достар, өте қызық ойын болып жатыр, иә. Бірақ менің таба алмай жатырмын тоғызыншы сырды. Кеттік, кеттік. А, достар, мынау алдымнан шықты. Жалмауыз, жалмауыз! 30 секундта үлгеруім керек. Кіріп кетейін. А, жоқ, мына жақ емес қой, мына жақ емес, мына жақ емес. Ар жағынан барып көрейін. Ар жақ есікте де тағы бір есік бар ғой ар жағында. Мына жақтан кіріп көрейінші, не болып жатыр екен. Мәссаған, достар, ешқандай өзгеріс жоқ. Ой, достар, мен, в общем, тоғызыншы сырды таба алмадым. Қалай алу керек екенін білмедім, достар. Кім біледі, достар, комментарийге жазайықшы. Былай қызық ойын болды, достар, иә. Сегіз сырды жинаудың өзі оңай болмады. Видео ұнаса, достар, лайк басып, достармен бөлісеміз. Барлықтарыңа көргендеріңе көп көп рахмет. Сендермен болған Арай KZ, достар.